сол жақта. Ақталық әріптесіміздің дайындаған сюжеті, назар салыңыздар. 20-шы ғасырдың ортасына дейін Маңғыстауда құдықшы деген мамандық болған. Бұл шөлейтті өлкенің қатал табиғатынан туған кәсіп түреді. Сол кезеңде өңірде тереңдігі 100 метрге дейін қолмен құдық қазған құдықшылар мектебі қалыптасты. Ал ел арасында шыңырауға қатысты аңыз әңгімелер өрбіді. Оларға байланысты тарихи деректер де бар. Жазушы Әбіш Кекілбаевтың шыңырау повесі мұның нақты дәлелі. Бұл шығарма осы тақырыптағы алуан әңгіменің бір желісі ғана. Алдыма келіп кешірім сұрамаса, мен мына құдықтың басына ерімді қондырмайым. Мен бұл құдықты өзіммен бірге арқалап кетпеймін ғой. Өзені жоқ, көрі жоқ, Маңғыстау мен Үстірттің ежелден су көзі осындай шыңырау құдықтар болған. Бүгінде олар архитектуралық ескерткішпен тарихи жәдігерге айналды. Мәселен, мына құдық 1910 жылы қазылған. Топырағы ақшыл, түбі шыңырау, суы тұщы болғандықтан ақшымырау деп аталыпты. Сол кезден құдық маңына ел қоныстанып, ақшымырау ауылы пайда болған деседі. Шыңырау құдықтардың тереңдігі 6 метрден 65 метрге дейін жетеді. Олар жер бетінен 2-3 кейде тіпті 5 метр тасқа шегенделеді екен. Жылой жері мен Үстірттегі құдықтардың дені осындай шыңыраулар. Маңғаз өлкеде құдықшылықты кәсіп еткендер көп болған екен. Үстірт бойындағы Бейнеубай, Жайлы, Мәміш, Өмір сынды шеберлер есімі әлі күнге дейін ел арасында танымал. Ақшымыраулық Есбол Мұстафин аталар кәсібін жалғап келе жатқан маман. Ол бұл істі жоғары сыныпта оқып жүргенде үйренген. Бүгінге дейін 20 шақтысын қазыпты. Ең көп уақыт жұмсаған құдық бөлік деген жерде тас бетінен бастап тас астына дейін. Сол жерге бір 25 күн уақытым кетті. Қолмен қазып. А мына үш жерлерден қазсақ бір апта 7 күннің ішінде жетеміз сол. Ертеде құдықшы үшін ең қиыны тұщы су көздері бар жерлерді дұрыс таңдай білу болған екен. Мәселен, байырғы құдықшылар су көзін қара жерге құлағын тосып, болмаса күн шыға жер бетінен атпен шауып өтіп, жүген сүйретіп келе жатып, соның дыбыс арқылы білген екен. Тіпті қолындағы сүйменін лақтырып, содан шыққан дыбыс арқылы жер асты суының ащы тұщылығын бағамдаған. Ал бүгінгі құдықшылар бұрынғы қазылған құдықтардың жолына қарап бағытын табатын көрінеді. Енді шамалы тұщы жерге түскіміз келеді ғой. Линия, тұщы судың линиясы. Мына жерде ащы құдықта бар, тұщы құдықта бар. Сол екі тұщы құдықтың ортасынан қазамыз суды. 10-11 метр, 12 метр асып кетсе, аршығанына байланысты ана суға жеткеннен кейін ары қарай тағы қазамыз аршып. Суының молырақ болуы үшін. Қазір өңірдегі Бозаш түбегіндегі 4 ауыл жер асты суларын кәдеге жаратып отыр. Ауылда 200-дің үстінде үй болса, соның тең жартысында осындай құдық бар. Тұрғындар құдық суын мал шаруашылығына пайдаланады. Мәселен, мынадай бір құдықтан күніне 100-150 жылқы су ішеді екен. Маңғыстау төрт түлік шаруашылығының өрісін кеңейтіп отырған мекен. Сондықтан дамыған заманда да тіршілік көзін табатын құдықшылық кәсібі өзектілігін жоймай келеді.